біздің депутаттық сауалымыз қазақстан республикасының премьер министріне жолданады құрметті Алихан Асқанулы, бүгінгі таңда ең өзекті міндеттердің бірі нашақорлық пен есірткі қылмысының алдын алу және қоғамда есірткіге мүлде төзбеушілік мәдениетін қалыптастыру қоғамның қатерлі дертіне айналған бұл проблемаға ел президентінің өзі бірнеше рет арнайы назар аударды атап айтсақ былтыр түркістанда өткен ұлттық құрылтайда қасым жомарт кемелұлы тоқаев нашақорлық бұл ұлт саулығына зор қауіп төндіретін кесел есірткі жастардың жанын да тәнін де улап жатыр біз есірткіні қолданудың дайындаудың және таратудың жолын кесіп тамырына балта шабуымыз тиіспіз әйтпесе бүкіл еліміздің болашағы бұлыңғыр болады деп атап айтқан болатын мемлекет басшысы таяуда өткен ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында осы мәселеге тағы да тоқталып есірткінің тарауына қарсы күресті күшейтуді талап етті ауруын жасырған өледі деген жасыратыны жоқ синтетикалық есірткі еріміздің әр қаласында сәт санап тарап жатыр ақпарат құралдарынан есірткіні таратушылар мен тұтынушылардың ұсталып жатқан туралы хабардармыз мәселен екі жылдың қорытындысы бойынша елімізде есірткеге байланысты жеті мың қылмыс тіркелген бұл өткен жылмен салыстырғанда он пайыздан артық ал соңғы 5 жылда тәркіленген синтетиканың саны жүз есеге өскен былтыр қара нарықтан тәркіленіп алынған есірткенің құны 20 миллиард теңгеден асады бұл қолға түскені ғана ал сыртында айналып жатқаны қаншама бұл сұмдық емес пе көрсетілген цифрлар елімізде есірткінің тамыр жайып белең алып кеткенін көрсетеді тым қорқынышты көрсеткіш бұлай кете берсе елдігімізге қауіп төндіреді бұл нағыз дабыл қағарлық жағдай таяуда еліміздің жас жігіттері түсірген меф фильмінде еліміздегі қазіргі шынайы жағдай көрсетілген әрбір клубта әрбір ортада есірткі таралуда бір басын кессең екінші басы өсіп шығатын жеті басы айдақар секілді сондықтан ғасыр тажалына айналған дерттің жолын кесу үшін оған қарсы тың тәсілдерді ойластыру маңызды әсіресе қоғамдық саяси шығармашылық спорттық ұйымдар өзара бас біріктіріп қоғам дертіне қарсы бірлесе әрекет еткені жөн бұл іске қалам ұстаған журналистер мен жазушылар көп блогерлер де жастар арасында беделді қоғамдық пікір көшбасшылары да атсалысқаны дұрыс құрметті әлихан асханұлы осыған байланысты сізден барлық мүдделі өкілетті жергілікті атқарушы органдарды тарта отырып есірткіге қарсы күреске жұмылдыруды сұраймыз мемлекеттік деңгейде ұзақ мерзімді әр қадамы пысықталған жүйелі бағдарламаны дайындап президенттің тапсырмасына сәйкес қатан қадағалауды сұраймыз бұл ретте заңнамалық өзгерістер құқық қорғау әлеуметтік экономикалық медициналық насихаттық және әкімшілік сипаттағы кешенді шараларды қолға алған жөн құрметпен аманат партиясы фракциясының мүшелері назарларыңызға рахмет